Алматы облысында егістік науқан аяқталып келеді. Бұл жетсулық дихандар 962 000 гектарға ауыл шаруашылық дақылдарын егеді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 8 000 гектарға көп. Өңірде көктемгі дала жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр. Осы жөнінде әріптесім Шыңғыс Қалиден айтып береді. Ол қазір бізбен тікелей байланыста. Сонымен Шыңғыс, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Жамбыл. Жетісу жерінде биыл көктем ерте шықты, соған сәйкес дала жұмыстарда жылдағыдан бұрын басталды. Қазір шаруалар бел жазбай, тыным таппай еңбек етіп жатыр. Олар жазға дейін 650 000 гектарын аса жерді игермек, соның тең жартысынан астамына дән дақыл себілсе, қалғанына картоп, қан қызылшасы егіледі. Егістік науқаны кезінде шаруаларға арзандатылған жанар жағармай беріліп, тыңайтқыштар субсидияланған. Мемлекет тарапынан осындай қолдау болғанымен шаруаларды мазалайтын өзекті мәселелер де бар. Соның бастысы кадр тапшылығы, ауыл шаруашылығына әсіресе жас мамандар тапшы. Өйткені қазір егін егіп жер жыртып жүргендердің дені егде жастағылар. Сала мамандардың тілегі, тағы бір тілегі техникаға қатысты. Беларусияда естіп жатырмыз, 50% кешін субсидия береткен техниканың 50% өкімет төлейді деп естіп жатырмыз. Сондай тарапынан, өкімет тарапынан сондай бізге көмек болса, өте жақсы болар еді. Негізі жұмысшылар жақ бізде өте тапшы болып жатыр. Бізге жақсы механизаторлар жетіспейді, қазір сварщик, токарлар жетіспейді. Осында енді ауданымызда бір жақсы қазір СПТУ ашылайын деп жатыр. Сол бізге бір көмек болса деп ойлаймыз. Жастар ауылға тұрмай жатыр қазір. Қазір Алматы облысындағы таулы аймақтарда ғана егін егу науқаны жүргізіліп жатыр. Жалпы егістік алқабының 95%-дан астамы игерілді. Алдағы аптада бұл жұмыстар толықтай аяқталатын болады. Жамбыл, сөз кезегі өзіңізде. Шыңғыс, рахмет, құрметті көрермен, естеріңізге салайық. Алматы облысының әріптесім Шыңғыс Қалиден тікелей байланысқа шықты.